әруақ деген мынаны жүрек пен көз. Көрдің ба? Мына жүрек енді орта деңгейіне, а ең жоғарғысы көз. Көздің мысалы жартысы мына өмір болады, жартысы жаратылыс болады. Сонда бүкіл ақпараттық порталымыз, яғымыздың ақылдың еркі деген біздің артымызда өз атамыз екі әруақпен жалғанып тұрады. Ақылдың еркі, біздің ақылдың талабы, еркі солай жалғанып тұрады. Осы әруақтар деген біздің жадымыз, естілігіміз. Мысалы сен, яғни енді оны қалай түсіндіру керек? Бір енді бір оп-оңай бір несі, егер де сенің әруақтарың деген болса, сен істеген ісің, бүкіл барлық нәрселерің, сен оны қаяқта, ол бірдемеге, сен компьютерің жоқ қой, оны бір жазып түсін болатын. Ол да тана білімгез болды. Осылардың бәрі сен көлеңкең болып, әруаққа айналып ол жазылып тұрады жалған. Сосын сен бір уақыттарда бір қиын қыстау нәрсеге түскен кезінде, ана сарт етті қатып, аяқ астынан сенің есің кіреді. Ана жол тауып шыға аласың, көрдің бе? Осының бәрі неге? Сол ана ақпарат біз сонда аламыз. Бұл ғылымда дәлелденген. Ақпаратты адамның дейді, жан жануарын көздір, бөлек бір сақтайтын ақпараттық бір жүйесі болады. Сонан алады деп. Әйтпесе біз қаншам оқыған бүкіл деген ақпараттардың бәрін біз өзімізде сақтай алмаймыз да, мида сақтау деген оның бәрі әшін десе, митегі ойлану үшін ғой міне. Сол ақпараттық жүйеміз. Сондықтан енді сол жүйені сақтау үшін жеті аталық біздің осы ата дәстүріміз сақталып тұрады да. Қазір халықтан неге осы тағдырдан ажырау деген ана жүйеден айырылып қалған. Яғни қасиеттен айырылып қалған. Сосын біз кез келген біліммен, кез келген менімен жындар алқа жанынамыз. Көрдіңіз ба? А жындар деген ол жетілмеген адам. Жын жетілмеген адам. Яғни жаны толық қалыптаспаған жағдайда, мысалы қазіргі бүкіл біздің қазақ халқының мына ақыретке өтіп атқандарының бәрі сол жынға айналып кетіп жатыр. Шайтанға айналып жатырмыз әйелдерім. Себебі төменгі дәрежелі. Яғни ол мына хайуандық, мына нелерменен ғылым жоқ. Абай атамыздың ғылымсыз адам айуан деген сөз. Неге? Сол айуандық болмысқа түсіп жатыр да. Айуандық болмысқа түскеннен кейін енді қазір біз соған біз жын дегенді біздің күйісту көру, осы ойлы қабілеттеріміз алу, жарату бәрі осы жынмен байланысты ғой. Жындық қуатымызбен байланысты. Ол қара мен жын, қара мен байланысты. Яғни не қыламыз енді біз белгілі бір әдетті қалыптасамыз. Мысалы қазір жастар қарасаң бәрі тыңдайтын бір музыка. Біреу бір нәрсе соны бәрі бір бірін қайталай бастайды да. Сол сияқты қазір біздің ел билігіміздің бәрі ана шетелде мынандай жасапты, мынандай заң шығарыпты, бәрі болды. Онан басқа оларға жақсылық жоқ. Болды, мынау деген керемет дейді. Осы мына жындық бір-бірімен топталу. Енді сол жындық топтан шекараны олар шыға алмайды ешқашан да. Өз несімен. Көрдің ба? Аруақтан өрісінен шыға алмайды. Өрісінен. Соның қазір елбасымыздың өзі сол өріске байланып қалған, онан басқа білім бар, мына халықты басқа жағына алады деген ешқашан да оның ақылына келмейді. Мүмкін ба? Қазір енді сосын енді барлық осы бүкіл әлемдік жеті жын бар соған байланып тұрды. Қазір бүкіл не бір керемет ғұлама, керемет дегендердің бәрі мына бас киім киіп қорқады. Осы әйелдер орамал тартты десе бәрі шошып кетеді. Неге? Кен терроризм болып кетеді. Терроризм болып кетеді. Сонда оның ішіне қорқыныш тұрған жынмен байланып тұрды. Жынмен байланып тұр. Ал оны жынды жеңетін қазақты екі не жетемен санады. Жетесізге жеті санды түсінбейді. Жетемен сананы өсіру. Бұл психология жан ғылымы. Қазақта ғана бар. Бар жетілген, дайын. Мінекі. Біз осы білімізден айырылып қалдық. Әлем осы білім таба алмай жатыр. Қазір білімшілікке түсіп жатыр. Енді келгенде біздің ел билігіміз ақырында мынау жеңілгенін мойындады. Бірақ өздері қазір ақпарат жүйенің бәрі өзінде тұрғаннан кейін ойлайды да, соны ақпаратты мына телевизорда қалай көрсетіп жатыр, газетте жанып жатыр, бәрі солай дейді. Бірақ халық бірте-бірте жиреніп, қазір халықты мынау осы қарсылық болып жатыр, көбейіп болады. Енді халықты олар өздерінің арасына тағы орыс қазып қойды. Ол қандай? Мына кешегі мына жазып жатқан бүгіннен басталды ма заң. Ол заң не? Тіркелу керек дейді да. Қазақ мінекі ең қазақтың ұлттық құндылығының ең жоғарысы қонағын құдайдай сыйлаған да. Көрдің ба? Ол қонағын жаңа келді демек тұрды, кетті демек жоқ деген. Енді қазір не істеп жатыр? Сен дейді осы барлық жерде тіркеу керек. Қонағыңды тіркеу керек, мынаңды тіркеу керек. Бірақ бұның артында жарайды, оның бәрі егер біздің сақшыларымыз әділетті болса, бәріне болса, оған да халық көнеретті. Бірақ бұл бұның артында үлкен халықтың ашу арызын туғызады, әділетсіздік туғызады. Өзі де мысалы әр жерде бір тіптен қонағын тіркемектігі өзін тіркеуге не алмай жұмыс істеп жүргендер көп қой қазір. Қаншама адамдар бар, өз үйі жоқ, күйі жоқ, баспана жоқ. Енді оған үйіне қонақ келетін болса, өз тіркемесе оны тағы кіру керек. Ал осыны пайдаланады енді мына біздің
жаңағы милициядан неден неғылдар осындайды пайдаланды. Осыны ушығады, бұның бәрі неде, бұның неден пайда болып тұр? Осы терроризм деген бүлікті осы мінеке, халықтың бірлігін бұзу. Ашуын келтіру. Иә, ашуын келтіру, ызасына келтіру. Кеше, ағасы, мен ойлайым, Назарбаев, біздің президент бұны білмейді деп ойлаймын. Өткені мен талай оқиға болды, жаңа айналасындағылар көп заңды қабылдап істеп отырғандар. Бұл білмейді емес, біледі, бірақ бұл жерде мына тағы айтамыз, мына сенім деген бар. Қазір өзі тәрбиелеп, өзі ғанан елбасын осындай жетістікке жетті, бәріне сенеді да. Бірақ енді көрдің бе, бұның елбасының өзінің қателігі қандай нәрсе, жалпы қасиет деген қалай болады? Елбасы бұл бекерден бекер осындай қиын заманда елдің басына келген жоқ. Бұл адамды адамдық қасиет болды. Бүкіл жаңағы мысалы пайғамбар дегеніміз өмірге Мұхаммед пайғамбар болып келді, бірақ бүкіл адамзаттың барлық қасиеті Мұхаммед пайғамбардың бойында тоқсан еді. Бірақ ол барлық қасиет көрсете алған жоқ. Керегін ғана көрсетті де. Қалғаны өзінде қасиет болып тұр. Егер де барлық қасиет бойында тоқсаса, ол пайғамбар болып аталмайды. Сол сияқты біздің елбасымызда да мына рухани сана да болды, жете де болды, барлық қасиет болды. Сөйтіп қолдаумен келді, бірақ енді істеді, дүниенің соңына байланды, сенді, мына рухани жағы ашылмай қалды, солардың бәрін жабылып қалды, оның бәрін елбасының өзі жоғалтып алды, сосын не қылды, мынау әлемдік осындай мына рухани неге арсыздық жүйеге байланып алды да, енді оны өзі шыға алмай қалды құдықтан. Өйткені бәріне сенеді. Кәне қазір қарап отырсаң, мына дінбасы министрдің өзі қарап отырсаң, дұрыс намаз дұғын несінде білмейді ол, бірақ дінбасы министр болып отыр да. Қазір соларды мен тексеріп қарасаң, кейбіреулерін біз сыртынан қарап отырсың, жағаңды ұстайсың. Себебі оларда адамдық көп нәрсенің бәрін жоғалтып алған, бірақ маман ел басқарады, дүние табуды біледі. Сосын оларды енді айтып отыр, енді олар дүние табуын кесін, біз елбасымыз, мынау керемет дүние тапты, оны енді дейді, мына рухани дінді басқартуға болады дейді. Басы жасайды дейді. Өзіне ақыл, қарымға абай атамыздың айтқан жаңағы қасқырға қой бақтырған деген мысал, ала ғой деген. Осы қазір бұл осында болды, енді бұл жерден не істеу керек? Қазір осы терроризмде барында, бұны ел билік те, масхаб та, бүкіл әлем де ешқандай қолынан келмейтін дәлелденді, жеңілген. Мына халықпен арақ соғысуға кірісті. Өйткені енді тіркелгеннен кейін күшпен жеңеміз деп отырмыз. Күшпен тіркелгеннен кейін бұл жерде не істейді? Біз терроризм дос, террористер болса анықтаймыз дейді. Демек, біз қанша қазақ халық болсаң, бәріміз енді күдікте отырмыз. Сен де мен де террорист болуымыз мүмкін. Иә, террорист болу өйткені ол түгел кебекке киіп жүрген өзінде маған талай-талай тоқтатып аңдатады. Иә, енді қараш, мен енді қазір мен тіркеліп жүріп тұрған жоқпын. Астанада осының жұмысы бар. Енді келіп, оны істейді ана қараш біздің ғана. Ана ертең милициялар артық сөз айтады маған, тіркел дейді. Мен ешқашан да оны айтпаймын, тіркелмеймін. Ал мен тіркелмеймін. Өйткені мен қазақпын, мен өз жерімде адаммен қалай жүруге де мен еркім бар. Енді сол маған артық қимылдайтын да, сосын Құдайдың қарғысына ұстайды. Міне, көрдің бе? Пайғамбар айтқан діншінің көзқарасын сақтаңдар, олар дін көзімен қарайды. Біз дін көзімен қараймыз. Оның қателігін бетіне басып айтамын, сосын оған сынақ түседі. Ал оның артында бала шағасы бар. Ол да қазақтың баласы ғой. Сонда қарай, бір бірімізді қыру ғой. Міне, көрдің бе? Бір бірімізді қарғатып қойып отыр. Бір бірін сосын және тағы енді кейде амал жоқ, өтірік айтуға тұрады кейбіреулер. Өмір өтірік айтпайтын адамды, ол қонағын келді, 31-ші күні болды. Ал 31 күн. Ол басқа бір аурумен жатыр, басқа жағдаймен жатыр. Ол келсе айтады, ол кеше ғана келді дейді да. Кеше ғана алды дейді, көрдің бе? Өтірік айтқызады. Бұның бәрі енді осыдан егер терроризм егерде не қалатын болса, осыдан терроризмді бүтін қылып болса, халық бақытқа жететін болса, онда көні керек. Оның бәрі өтірік те, жалған. Бұлар өзін өзін алдау, яғни әбілестің қақпанына түсу. Бұдан шығатын бір ақ нәрсе бар. Бұл мына халықтың сенімі, нанымы бәрі ақ жаулықпен байланысты. Ар ұятымызбен байланысты. Сондықтан халықтың мына өзіне білу керек. Өз тентегін бізге берсін тәрбиелеп. Сол террористерді, салафиттерді, оның оп-оңай жолы бар. Ол оңай жол қандай жол? Мінекей. Қан, сен мейлің бала бол, сен мейлің ғұлама бол, сен мейлің әкім бол, сен мейлің қандай бір қызметтің басында болсын, сенің өзің тағдырмен байланысың болу керек. Мінекей. Соны халыққа үйрету керек. Ол қандай? Сен түс көре білуің керек. Сосын өзің аяның болуың керек. Жол жоғын. Мысалы, қазір имамдар түс көре алмай ма? Ол имам емес. Ол енді онда білім бар да, тағдыр жоқ. Яғни ол Құдаймен хауас сәлем дейді жаңа, іңкәр жүректі емес. Мінекі енді осындай сондаған әділетті орнайды да, кімде осы? Мысалы, елбасы егерде осыны тексеруге болады. Ғылым мектебі бар.
кім тағдырынан ажыраса, біз соның кәзіне отырмын, тағдырынан ажыраған келеді бұл күн. Өмір бойы түс көрген жоқпын дейді да. Мен айтам, Құдайдың атынан өзіңді көресің дейді да. Көресің, міне кешеде келді, Құдайдың атынан өзіңді көресің, өзің жобаңды бір. Сосын келді, қамшыдан шамал өткеннен кейін қуанып келдік. Көрдің бе түс десем, я көрдім. Не көрсетті? Елбасыны көрсетті, сонымен бір көзім. Мен айтам, енді сен қызметің болады, не болады, ол міндеттерді. Сен маған Назарбаевтың барып орынбасары боласың деген емес қой. Ол солай белгіледі, өйткені елбасы деген біздің үлкен бір енді тұлға, биіктік қой енді. Сондай сен бір дәрежеге жетесің деген. Міне сенің жобаң, сон білімің де, сенің бүкіл нең де, тағдырың да сонда тұр мінекей болашақ. Соны көрсетті. Әрі қарай тағы ала бересің, ала бересің. Осы мына әділеттілік тек қана ол негіден әділет. Бұл ақиқат. Мысалы, сол түспенен, түс көруменен Алланың хикметті білімі ғой. Хикметті біліммен жүрсе, сенің жаныңа құпия білімдер жазыла бастайды, ақылың жетең ояна бастайды, сен енді көзқарасыңды дұрыстайды. Ондай түс көрген бала ешқашанда ол бүлікке бармайды. Ол осындай бір өзінше бір арсыздыққа балмайды. Қазір енді біз менде тәжірибеде мындай болып жатыр, көбісі маған түсін жортып отырады. Анау қыздарға, әйелдерге айт, сен орамал тарт, бұдан сен жақсы боласың, бұландай боласың деп бүкіл ғылымын түсіндіріп, иә деп отырады да шамалдан ұмытып кетеді. Болды. Сен 10 рет айттың, мен осындай жағдайды болды. Мен сонан көбісіне жаңағы түседі. Ата дәстүрін ұста, жаулықты көрсетеді, басқа көрсетеді. Енді соны түспен көрді ме? Соны сендер әруақ саған түсіп, Құдай сондай тапсырма беріп жатыр десең, қарасаң, біраз уақыттан кейін анаң бәрі тартып алады да. Құдайдан қорқады, өткен біздің қанымызда тұр ғой олдың саудадан. Мен өз басымда мандай болды. Мен өзім бәйбішем бүкіл дорамалды тартты, бәрі керемет жұртын. Бірақ енді мен айтамын, мен мойын жап деймін ғой. Мойын жабу керек. Өйткені үлкендерге әйелдің құқы сауыты мойын ғой десем, оны жұрт жан жағына қарайды, ана аққулардың бәрі мұндай. Неге мен тартамын деген сияқты. Сонан мына жеңді ұзарт, ол да не болды. Жарайды, соны кете келді, біраз уақыт өтті, мен Құдайдан сұрадым енді. Алла тағала мен қолымнан келмеді енді. Иман бер деп, иман бер, мен мына баса болмайды деп. Соң бір күн таңертең тұрсам, қық деп қылғынып отыр да. Біраз тұрдым да, сол түртіп жібердім, не істеп жатсың деп. Оянып, үх дейді, не болды десем, мойныма дейді жылан оралып, соңынан шеше алмай отырмын, мына үлкен ұлдың атын шақырып отыр екен де, қылғынып. Сонан кейін қарасаң, жарты сағаттан кейін қарасаң, мойны орап тартып алып, кәдімгі кимешек киіп алды. Мен бір жыл кимесінің киманды аянменен Алла тағала бір 10-15 минутын кигізіп берді. Міне енді шеш десем, жоқ дейді, болмайды дейді. Неге? Жылан ұрылады, қорқынып барады. Осындай көрдің бе, халыққа осындай өзінің жобасына жалғауды не қылатын болса, біз терроризм түгел бүкіл ненің бәрінен бұнда ешқандай да бір не болмайды, көрдің бе? Әділеттілік те болады. Сонда біз анау тұрғай мен пірмін дейді. Мен деген пәлен жыбай жыл осы оққан мен діннен дейді. Ал енді оның шынымен оның бізге дұрыс білім бере алатын, біз оның бір не болатын қайдан білеміз? Түсінен білеміз. Елбасы, әкім, егер де ол түс көрмейтін болса, бәрі жаңылысады. Ол бәрі теріс шешім шығады. Сосында халық қалауы деген бәрі, мысалы оның аян кітабы болу керек. Біз сол заманға жетуіміз керек. Бірақ та ол оңай емес бірақ. Оның бәрін білімі керек, оның бәрін түсіндіру керек, ол халыққа бір осындай уағыздау керек. Түс деген қалай алынады, аян деген қалай болады, уақи деген қалай болады дейді. Мысалы, мешіттерде ол айтылмайды. Құранда ашық тұр ғой. Уақи деген қандай болады? Мысалы, сен де білмейсің, аян деген қандай болады? Түс деген қандай болады? Мен көрдім бе? Айырмашылық бар ғой. Түс көретіндер көп, бірақ бірде бір аян алмайтындар бар. Мінекей аян деген оны Құранда айтқан, Мұхаммед, сен Жүсіптің жолындасың деген. Жүсіп сүресі. Жүсіп пайғамбарымыз айтқан, мен 11 жылдыз күн мен ай көрдім деп. Енді біреу кезгілін қазір имамдардан сұра. Онда аян Жүсіптің жолында болу керек. Тура жолда болсын, бірінші Жүсіптің жолына түсу керек. Сен сұра енді, осы халық сұрасын. Саған 11 жылдыз мен күн сәлем берді ме, сәжде жасады ма? Саған көрсетті ме десе, жоқ десе, онда сен Жүсіптің жолында жалған бадың ба? Енді сен әлі тура жол түгіл, сен әлі тура жолға жете алмай жүрсің. Көрдің ба? Кез келген сондай өзің ғұлама санайтынды сұрауға болады. Енді екінші уақи деген қандай болады? Уақи Ыбырайым жолы. Көрдің ба? Ыбырайым ол қалай көрсін? Уақи деген құпия нәрсе. Құпия дегенде біздің ақылымыз жетпейтін нәрсені уақи дейді да. Біз мысалы өмірде ол білімімізге, немізге ешқандай ақылымыз жетпейді. Ыбырайымға түсті, балаңды сен бауыздайсың деді. Екі рет көрді, не қылды? Сосын енді не істеді оны? Әйел қарсы болды, сараннан.
сонда да ол барды да баласын бауыздауға көнді. Ол уақи ғой, орындады. Сол сияқты Мұса пайғамбарға айтты, сен деді мына таяқты ұста деді, сен барып мына пирғауын жеңесің барасың деді. Уақи ғой, уақи. Амал жоқ барды, ол айтты мен адам өлтірген мен жоқ, мен өзім қорғаймын деді. Міне уақи оны орындау керек. Міне елшілік деген міне уақи менен аян. Аян мысалы Жүсіп пайғамбарға көрсетті, анау екі зынданда жатқан кезде екеуін қоса екі жігіт келді, біреуі түсін айтты дейді, мені төбімде қарға нан қарға шоқып жатыр еді дейді, мен біреуім жүзім сығып жүр едім деді. Соның жорды аян. Ол құпия ғой. Ол аяның бола, сен патшаға қайтадан шарап құятын боласың, сенің дарғасатын болады деді. Төбеңді құс шоқыса деді нанды. Мінекей ол осы дейді аян, міне осындай осындай Құранда ашық тұр ғой. Енді Құрандағы әрбір сөзде сендердің ондай мынау Құранда бостан бос сөз жоқ деген. Сендерге әрбір Құрандағы оқиғалардың сендерге үлгі ғибрат бар деген, яғни біздің өмірімізде қайталанатын оқиғалар оның бәрі. Сондықтан енді қазір осы діншілердің Құрандағы болған затты жоққа шығарады да. Құран теріс. Міне терроризм деген осыдан. Терроризм қаяқтан басталды? Терроризм біздің масхаппен діншілерден басталды. Себебі халықты түс көрген тиді, жетеменен сананың жолын жапты, алтта қазір әр сөздерің бәрі сендерде мына тура жолға түсіндер, көркем сөзге көндірілгендер деген. Көркем сөз деген қандай болды? Біздің көркем сөзіміздің үлгісі Абай мен Шәкәрімде тұр ғой, біздің даналарымыз, ақындарымызда тұр ғой. Біз қазір енді көркем сөзіміз әр сөзін қарасаң анау ғалым керемет дегендердің астына айтын ақида ықтипат кәпірат жасап мен тәуесіл жасап деп осындай сөздер не болады ол деген сөз неге? Ана сөздердің ойын алып тастап салмақ беру. Елбасымыз да енді не істеп отыр? Нұр деген нәрсе ол Құдайдан ғана берілетін нәрсе. Біз нұрды ешқашан да жасай алмаймыз, біз тудыра алмаймыз. Ол толмайтын нәрсе нұр. Мінекей сол нұрға адамзат қасым. Соны алтта мінекей нұрлы жол, Нұр Отан, айтсаң кәдімгі нұрлы жер береміз деген сияқты осының бәрін алтта неге ана сөзге салмақ салып жіберді? Сендер осымен бақытты боласыңдар деп отыр. Халық нұрды іздеуді жоғалтып алды да мінекей. Халықтың ақылына енді білмейді. Ол нұр десе, о Нұрсұлтанның жасаған жобасы, ана нұрлы жол, жол салу деп түсінеді. Нұрлы жол деген ол Құдай патшалығында өмір сүру. Құдай патшалығында өмір сүру деген сөз Құдаймен саудада болу. Тура жол деген сол. Қазір міне осы ұғымдардың бәрін жоғалтып алдық. Осындай біздің ақылымызға сыймайтын нәрселерді кіргізіп алдық. Сосын бәріміз мына жындылық топтармен негізделіп алдық та. Енді оны кімнен көреміз? Барамызды айналып келгенде сол елбасынан көреміз Нұрсұлтанды. Ал сол елбасы Нұрсұлтанға уәзірлерді қайықтан шықты. Сен мен менің біздің ағайындарымыз ғой отырған. Кеше отырған бәріміз туысымыз ғой. Енді сол айналғанда терроризм деп біз қудалап бір бірімізді осы атып ит жатып жатқанымыз бәрі кім ол? Бәріміз сен мен менің туысымыз ғой. Құрса біздің баламыз ертең тағдыр. Енді алып енді терроризм болсын, қандай ел бетінде зұлымдық болсын, бүкіл інжілін тәуратын барлық деп тұр, немен жеңеді? Сүйіспеншілікпен ғана жеңеді, мейіріммен жеңеді. Мінекей әділеттілік керек, мейірім керек. Егер де осындай ел басына қана кімді қамап қойды? Не үшін қамады? Исматолла Мақсымды саяты бұрай жатыр, не үшін қамады? Мейірімсіздік қой. Сендер салап ит деген соның бәрі саясаттың бір несі ғой, әлі сол қалпымен жатыр. Сол сияқты сен неге барып келдің? Бітті, сен жаңа ойың өзгерді, сен ана кітап оқыдың деп бәрін кәдімгі түрмеге тоқып жатыр. Мейірім деген жоқ. Осылардың бәрін қайттан тәрбиелеу керек. Олар біреудің несіне ұрлық жасаған жоқ, сол діншілер. Біреудің қайта олар адал ғой, ол алланы танысы келді. А неге сонда жен үстінде болды? Дұрыс, ақымақ шатасты. Бірақ енді олар сонда енді сол халыққа қауіпті емес қой. Олар ешқашан да ұрлыққа бармайды, басқа. Міне осыларға ол кешірімдік бір мейірімділік жолын табу керек. Сонда ғана әлем қарай бастайды. Біз егер де осыны өзіміз осы мемлекетімізде мейірімділік болсын бәрін анау салап екен, ал кезі қарап отырсаң қазір міне мен ақпараттар көп оқып танысып отырмын. Ана салафизмді деп қудалап атқан кезінде не қылды тағы вахабизмді қудалап айтып отқан көбісінде дәрет алып білмейтіндер да дінді. Дінді білмейтіндер бірақ осы жатқан сайрап отыр. Ол дінді білмейтіндер айналып келгенде оның түбі Құдай танымайтындар солар айтты. Мына салафизмді құртуы керек. Осы қазіргі осы заң шығарып жатқан терроризммен күрес деп отқандарын сол бүкіл халық қалауына арсын сағып халықтың атында мен 10 сұрақ берейінші. Біреу де жауап бере алмайды сол отырғандар. Қарапайым ғана біздің Абай Шәкәрімнен. Яғни терроризм
ақылдың шектелуінен болып отыр. Ақтаудың шектелуінен болып отыр. Білімсіздіктен болып отыр. Өздерің оқып білім алуға құқында айтты, біз діннен бөлекпіз, біз зайырлымыз. Яғни біз білімсіз, ешқандай несіз қасиетпен Құдайға жалғанып кеткеніміз дейді, зайырлымыз. Өзімде тұр дейді. Айналып келген кезде мына дайын осы Абай шәкәрімін түсіндіріп оқи алмайтын адамдарға заң шығартып дінмен күрестіріп отыр. Мінекей біздің қайғы қасіретіміз де айналып келген өзімізде тұр. Енді жарайды, осылай енді осындай өздерінің қалмысын, осы жасап жатқан осы халықтың несін жасыру үшін қазір неше түрлі амалға барып жатыр да, бірақ оның артында Құдай тұрған. Мінекей осы айда үлкен қазір қар жауады, үлкен не болады, айдың аяғында қазір қар жындар арпалысып жатыр, келесі айдың болады. Енді 25 пен 40 арасында әйелдеріміз өле бастайды, таз ауру көбейеді, еркек неді қазір жалаңбас жүргендердің бәрі таз бола бастайды. Ал енді мінекей Құдай жазасын берді ғой, енді бас аурулардың түр-түрі басталады. Сол кезде сонда халықтың болатыны не айтқанда, сол кезде халық тағы да енді көрдің бе, халық енді бұл кімнен көреді? Жаулық, біз жаулық тартатын едік, көрдің бе? Ана өзінің сонда да болса күресіп өзін сақтау, емес үйінде болса жаулық тарту жоқ, ол ертең аттап осы биліктен көреді. Біз жаулық тартатын, мен таз болғанмын деп қарғайды халық мінекей. Мен осындай болғанмын, бәрі биліктен дейді. Соған келіп тіреледі ғой. Көрдің бе? Айналып келгенде біз үлкен қайғы қасір. Енді осы 3-4 айдың ішінде мына осы марттың кезінде, осы наурыздың кезінде тағы да осындай ел билікке сынақ түседі қазір. Ел билік қандай сынақ түседі? Осы уақытқа дейін біздің қазақ өсіп өркендеуге мына ел билігіміздің, әкімдеріміздің осы жаңтан бар, енді дұрыс, осының бәрі іскер азаматтар ғой. Осы халықты мына шаруашылық көтеруге неге Алла тағала бұларға мүмкіндік беріп қойды. Көрсін, халық көтерсін деп. Енді қазір шегіне жетті. Осы мына соңғы заңдар осы шар, енді халықтың бәрін тіркеуден өткізіп шетінен террорист күдікті ұстаймыз деп жатқан. Енді шегіне жетті. Осылардың енді ел басынан бастап өзінің ұрпақтарын ала бастайды. Мінекей.